Қазір енді білесіздер, уақыт аз. Тәулігіне 24 сағат емес, қысқарып кетті. Сіздердің де уақыттарыңызды алмай, қысқа нұсқа бүгінгі тақырыпты айта кетейін. Жаңа да айттым, бүгін тікелей эфирге шығуға кеше бір оқырманым жазған хат себеп болды. Және көп адам хатқа жазған екен, үнемі бірдей сан көрем. Сағатқа қарасам да 11-11, айналаға қарасам да 88-88 деген сияқты. Сосын былай қарасаң қалыпты жағдай, бірақ сағатқа қарайсың 20-20, қайтадан қарайсың 21-21. Комментарийді өшірейін. Сұрақтарыңыз болса, астында мінеке сұрақ белгісі бар, соған қойсаңыздар болады. Тұрақты түрде кешкісін шығуға тырысамын. Бүгінгі тақырып бойынша белгі, яғни тәлімгерлер деп біз көктемнен бері айтып жүрміз. Қазір үйреніп қалдыңыздар. Жаңадан қосылып жатқан оқырмандарым болса айта кетейін. Тәлімгерлер деген ол біздің қорғаушы періштелеріміз. Біреулер оларды орыс тілінде наставниктер деп айтады, бірі гид деп айтады. Қазақша періште деп айтады. Біз тәлімгерлер дейміз. Ана нәзік әлемнен бастап, жерде, осы өмірімізде туғаннан, осы жерден кеткенше біздің қасымызда жүретін қорғаушылар, телохранительдер, олар біздің тәлімгерлер. Сіз жалғыз емессіз. Қазіргідей переход кезінде, ескі дәуірден жаңа дәуірге өтетін қазіргідей переход уақытында әр адамның қасындағы тәлімгерлер саны көбейді. Бұрын 3-7 болатын, қазір шамамен 13, 17, 19. Иерархия бойынша біздің рухымыздың да деңгейі әртүрлі болады. Жас рухтардың тәлімгерлерінің саны көп. Олар жаңағы 19-дан одан да көп болуы мүмкін. Яғни сіздің қасыңызда үнемі шұбырып жүреді. Олар өздерінің бар екенін, сізді үнемі қорғап жүретінін, қолдап жүретінін қалай білдіреді? Жердегі адамды, оларды қорқытуға олардың қақысы жоқ. Біздің көзімізге қанатымен көрінсе, біздің санамыз көтермей қалады. Көретіндер бар, бірақ бәріміз емес. 100%-дің шамамен бір 10%-ы көретін шығар адамдардың. Бірақ қалған 90%-ы көрмейміз. Олар өздерінің бар екенін қалай сездіреді? Бірінші белгі, бірдей сан көрсету арқылы. Мен бармын деп тұрады. Жаңағыдай сағатқа қараған кезде 11-11, 00-00, 16-16, бұрыннан бар сағат қой былайша қарағанда. Бірақ бірдей сан көру соңғы кезде жиілеп кетеді. Ондайда мен не істеймін? Қазір мен өзіме қатып қалған әрине қағидат жоқ, бірақ әр адамның сеніміне қарай ғой енді. Өзіме қысқа нұсқа қазақшасын жазып алдым. Мысалы, 01-01 идеяларды іске асыратын уақыт келді. Сыннан қорықпа деп тұрған белгі. 11-11 дұрыс шешім қабылдадыңыз. Осылай өзіме жазып алдым. Тағы да айтам, қатып қалған қағида жоқ. Көрдіңіз ба бірдей сан? Google-ды ашыңыз, қазір ғаламтор бәріне доступны ғой, былайша қарағанда. Бәріңізде смартфон бар, ашасыз да, көре қоясыз. Сізге қажетті жолдаманың өзін интернеттен олар өздері көрсетеді. 11-11 көбінесе дейді, жерде тәжірибесі мол, иерархия бойынша өте кемел сақа рухтар бар ғой, соларға жиі көрінеді дейді. Біз әрине жерге келгеннен кейін жадымыз өшкен, былайша айтқанда, өмірді ақпарақтан бастау үшін жерге түскен жаратушының бөлшегіміз ғой. Бізге жоғарыдан осыны еске салу үшін олар түрлі белгілер жібереді. Екінші белгі қандай? Екінші белгі аспанға қараңыздар. Қазіргі кезде
көп адам суреттерін жібереді. Немесе біз бұрын байқамадық. Бұрын енді мынау материалды дүниенің артында шапқылап жүрдік қой. Аспанға қарауға мүмкіндік болған жоқ. Немесе қазір расында өзгеріп кетті. Аспан да өзгерген, бұлт та өзгерген, бұлт та пішіндерін өзгерткен. Бұлай айтсам, ертегі сияқты. Қазір бір суретін көрсетіп қояйыншы сіздерге. Неке бұлттан осындай белгіні жиі көрем. Тіпті байқамайын деп өткенде суретке түсіп жатырмын. Жұмысқа барғаннан кейін қыздар мені фотоға түсіріп жатыр. Өзім сіңілім түсіреді, Айнұр деген фотоға. Фотоға түсіп жатырмын да, аспанға көзім түсіп кетті. Қарасам, осындай 3 бұлт тұр да, жүрек. Бүйтіп. Айнұрға айтам, Айнұр қарашы деп, мәссаған дейді. Мынау деген кәдімгі жүрек қой дейді. Сөйтіп фотоға түсіп, үйге қайтатын кезде аспанға қарап қалсам, тағы да осындай 2-3 жүрек. Күніне 5-6 рет көрсетеді. Бұл жүректің белгісін біздің тәлімгерлер, ғалам дейік, тәлімгерлер, олар сені жақсы көреміз, қолдаймыз, жарайсың. Осындай қиын кезеңде ат салысу үшін, жарық беру үшін жерге барғаныңа, батырлығыңа рахмет деген белгі екен, мына жүрек белгісі. Себебі қазір оңай уақыт емес, оны физиктер де айтып жатыр, я. Мынау кванттық шатасулар болып жатыр. Яғни, оны квантовый скачок деген нәрсені естіп жатсыздар ғой, жердің вибрациясы көтерілу, ескі нәрсемен жаңа нәрсенің күресуі, бұл кванттық шиеленіс кезінде бүгін ақ деп отырғаның ертең қара болып кетеді, қара деп отырғаның ақ болып кетеді. Өте сондай қиын әрі қызық кезең. Осы кезеңде мен жерге көмек берем, жерге жарық алып келем. Жерді осынау қиын кезеңнен көтеруге, жаңа деңгейге көтеруге көмек берем деп, біз әрқайсымыз ат салысу үшін жерге келдік. Осынау қиын кезеңде жерге келгеніңе саған көп рахмет деп жоғарғы құдіретті күштер сізді жақсы көретінін осындай түрлі бұлтқа мынандай пішіндер беру арқылы білдіреді. Жалпы ол жақта ақ қара, жақсы жаман, жаңағы жарық жақ, түнек жақ деп біз жерде бөліп тастаймыз ғой, ондай жоқ нәзік әлемде. Ол жақта енді бәріміз теңбіз ғой, абсолютно бәріміз теңбіз. Жерде арнайы сценариймен түсеміз, осынау кедергілерді жеңу үшін, қиындықты өткеру үшін, сөйтіп рухымызды шыңдау үшін, жерге ойын ойнау үшін түсеміз. Ол жақта жерге түскен рухтарды кәдімгідей құрмет тұтады, мақтан тұтады және жарайсың деп арқасынан қағады. Міне осы белгіні мынандай бұлтқа осындай пішіндер жіберу арқылы көрсетеді. Жалпы қарап жүріңіздер, олар белгіні түсінесіз ғой сіз. Өте қуанады, тәлімгерлер өте қуанады. Мені түсініп жатыр, бұл адам біздің жіберген белгіні еркін түсінеді. Яғни бұдан да көп жолдама жібереміз деп кәдімгідей қолдап тұрады. Енді нәзік әлеммен біз жұмыс істегеннен кейін қыздар арқылы біліп қалдық, олар қуанады. Одан кейін жалпы аспанға мән беріп жүріңіздер, бұлттардың пішініне. Әртүрлі, әрқайсының өзінің мәні бар. Аспан сізбен сөйлеседі. Мысалы, мынандай. Көрдіңіз ба, портал сияқты. Бүгін осындай суретті Маңғыстаудан бір оқырманым жіберіпті. Бұндай белгі ғаламат энергия келе жатыр деген сөз. Ғаламат энергия келе жатыр. Сондықтан барынша дайын бол. Физикалық тұрғыдан да,
рухани тұрғыдан да дайын бол деген сөз. Қазір байқадыңыздар, иә, бір адамдар энергияны қатты сезініп ұйықтамайтын болып алған. Оның бірі мен күніне өзім қинап жатып 2-3 сағат ұйықтаймын, шаршамаймын, кейде ұйықтамаймын мүлде. Сосын тәбетім мүлде жоқ болып кеткен, аз тамақ ішем. Бұрын жақсы көретін тамақтарымды жегім келмейді, кәдімгідей тәбетім өзгерген. Олар сіздерде болып жатыр, байқаңыздар. Біз негізі неосознанно жұмыс істейміз ғой, тамақ ішсек те, не ішіп, ұйықтағанда да қанша сағат ұйықтадық, көбінесе мән бермейміз. Мән беріп көріңізші, аппетитіңіз қалай болып жатыр? Ұйықтағанда қалай ұйықтап жүрсіз? Бұрынғыдай ма, жоқ әлде ұйқыңыз азайған ба, көбейген ба? Көп адамда өзгеріс болып жатыр дедім ғой. Бір адамдар керісінше көп ұйықтайтын болып алған. Ұйықтаңыздар, онда тұрған ештеңе жоқ. Физикалық дене, организм өзіне қажеттісін алу керек. Яғни, ол ұйқы сізге керек. Қазір тынығып, барынша көп су ішіп, әсіресе 21-ші қыркүйекке дейін өте ғаламат энергиялар құйылып жатыр. Айтпақшы, мынау аллергияның шығып жатқанында сол. Жалпы аллергия ол деген не ғой? Қабылдамау. Жоғарғы сананы әбден былай қопарса, психосоматикамен жұмыс істейтін адамдар біледі, оның түбін қопар жіберсе, қабылдамаудан шығады. Негізі аллергия болмау керек. Ал біз нені қабылдаймыз, нені қабылдамаймыз, оны өзіміз білмейміз. Сондықтан ол біздің жоғарғы санамызда, компьютердің жадында қалып қояды. Сөйтіп, қазір энергия полностью бізді, жан дүниемізді, физикалық тұрғыдан да, сверхсознание, подсознание бәрін қопарып шығарып жатыр. Сондықтан баладан да, үлкеннен де, кішіден де аллергияның шығып, балалардың мұрны қанап, қызулап, температура беріп жатқанымыз. Сондықтан жазда бізде құсу, үшету жағдайында болды. Ал қазір грипптің симптомдарымен физикалық тәнімізде білінуде. Сол себепті жан-жақтағы белгілерге мән беріңіздер. Тәлімгерлер өте қуанады. Сіз бұл белгілерді түсінген кезде бұдан да сізге түсінікті етіп жолдамаларды жолдай береді. Мысалы, мектепте де мұғалім қағілез баланы жақсы көреді ғой. Түсінбейтін баламен көп жұмыс істеу керек. Ақыр соңында ол балаға ұрсып, бұрынғы біздің кезімізде білесіздер ме, кәдімгідей қолдарында мынандай сақина бар еді ғой, шекеден тарс дегізеді. Түсінбесең, түсінетін қағілез бала өзі тып-тыныш отырады, оған ешкім сөйлемейді. Былайша айтқанда жолы ашық. Тәлімгерлер дәл солай. Тегі түсінбей бара жатсақ, қысып жібереді, денсаулықтан қысып қалады. Немесе жаңағыдай баспалдақтан құлатып жібереді, кішкене қаттырақ түсіндіруге тура келеді. Соған апармай, жаңағыдай жіберген жеңіл белгілерін қабылдап тұру керек. Әрине, оны айтсаң, көп адам қойшы қиял, аспанға қарап, нең бар, жолыңа қарасай деген сияқты нәрселерді айтады.